Саламатсыздар ма? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы C# тілінде функция құру. Мен арнайы пән оқытушысы Омарбекова Гүлдана Абдикейқызы. Сабағымыздың мақсаты функция дегеніміздің не екенін түсіну, функцияны құру, сандардан қосындысын табу, сәлемдесу программасын функцияны қолдану арқылы жазу. Функция қандай да бір әрекеттерді орындайтын шағын кіші бағдарлама болып табылады. Кіші бағдарлама кішкентай тапсырманы орындайтын белгілі бір бағдарлама. Функцияның басты программамен өзара қалай әрекеттесетінін көрейік. Бізде функцияны шақыратын басты программа бар. Бұл функция белгілі бір кішкентай тапсырманы орындайтындықтан басты программа осы функцияны қолданады. Мысалы, бізде 2 санның қосындысын табатын функция бар делік. Осы жерде 2 санның қосындысын табатын функция берілген делік, және басты программа осы функцияны белгілі бір мән беріп шақыра алады. Яғни ол 1-де 2, 3-те 4, 10-да 45 сандардың қосындысын есептеп шығарып бере алады. Функцияны қалай қолданатынымызды, құратынымызды қарастырайық. Функция құру үшін static кілттік сөзін қолданамыз. Ары қарай функцияның қайтару типін, яғни қайтарылатын мәннің типі, функция бізге не қайтаратынын, қандай типті мән қайтаратынын жазу. Келесі функцияның аты, яғни жақшаның ішіне функция қабылдайтын мәнді жазамыз, аргументін көрсетеміз. Фигуралық жақшаның ішіне функция денесін, оның қандай әрекеттер орындайтынын көрсетеміз. Мысалы, 2 санның қосындысын табуды орындайық. Функция 2 бүтін сан қабылдап, 1 бүтін сан қайтару қажет. Сонымен жазамыз static, ол бізге бүтін сан қайтару қажет. Int функция аты sum. Жақшаның ішіне 2 бүтін сан енгіземіз. Айтып кететін жағдай, аргументтерді үтір арқылы жазып енгізе аламыз. Яғни бірінші типі, аргумент аты жазылады, және аргументтер көп болуы мүмкін. Өзіңіздің қалауынша аргумент енгізе аласыз. Функцияның ішіне 2 санның қосындысын жазамыз. Бұл мәндер A және B айнымаларында сақталады. Және де return sum арқылы біз функцияны қайтарамыз. Sum айнымалысына 2 қосындының шешімі сақталады, және осы айнымалыны return кілттік сөзі арқылы қайтарады. Return дегеніміз функциядан қандай да бір мән қайтару дегенді білдіреді. Ары қарай сандардың қосындысын табатын болсақ, бұл жерде функцияны басты программамен бірге қалай жазылатынымызды көрейік. Біздің функциямыз еш өзгеріссіз қалады. Функцияны шақыру үшін біз sum деп аталатын атын береміз. Жақшаның ішіне қандай мәндерді қабылдайтынын жазамыз, және бұл мәндер A және B айнымаларында жазылады. Мына мысалда функция S және D айнымалысы арқылы беріледі. Сонда sum S-ді шақырсақ, бізге 3 және 6 деген мәнді функция арқылы шақырылады. Осы 2 санның қосындысын есептеп, 9 санын қайтарады. Яғни 9 саны sum айнымалысына жазылады. Функция қандай да бір мән қайтарды, және бізге осы жаңағыдай айнымалыға жазылып қойдық. Сіздер нені қайда деген атты формуланы білесіздер. Не бұл функция қайтаратын мән, қайда бұл айнымалы sum. Ары қарай 2 санның қосындысының мәнін экранға шығарамыз, және функция есептеп берген мәнді де бірден шығара аламыз. Сонда біз 100 және 4 сандарын есептейміз, функция қайтарған мәнді экранға шығаратын боламыз. Ал енді осыны Visual Studio'да орындап көрейік. Бізге түсінікті болу үшін мен арнайы кодты алдын ала көшіріп қойдым. Сіздер видеоны паузаға қойып, менен қайталап жасаңыздар болады. Яғни естеріңізде тез сақталады, және де алгоритмін түсінетін боласыздар. Міне біздің бастапқы функциямыз, ары қарай бастапқы программамыз. Бізде 3 және 6 саны берілді. Функция екеуінің қосындысын тапты 9, және де біз алдын ала 100 және 4 сандарын берсек, біз тағы да sum деп функцияны шақырдық. Міне функцияның аты sum. Мына жерде де sum деп біз функцияны шақырып отырмыз. Осы арқылы бізге 104 санын есептеп шығарып берді. Яғни программамыз жүзеге асты, барлығы жұмыс істеп тұр. Келесі сәлемдесу программасын жазатын болсақ, функция ештеңе қайтармауы да мүмкін. Егер сіздер осындай функция құрғыңыз келсе, онда қайтару мәнінің типін void деп жазасыздар.
void дегеніміз бос деп, яғни функция ештеме қайтармайды. Функция бірдеңе істейді, бірақ бізге ештене қайтарып бермейді. Бізде мұнда жолдық мән қабылдайтын hello функциясы бар, және ол hello сөзімен осы жолды экранға шығарады. Басты функциямен қандай да бір жолды жариялаймыз. Name функциясын шақырамыз. Функция атын жақшаның ішіне жазып, функцияға не жіберу керек екенін көрсетеміз. Бұл жағдайда бізде функцияны шақыратын болсақ, бізге Мадияр атты есім жаңағыдай атауы берілетін болады. Name дегенге Мадияр деген сөз жазылатын болады. Бұны да біз C-Sharp'та, яғни Visual Studio'да жазып көрейік. Сіздерге дұрыс түсінікті болу үшін. Ол үшін мен бағанағы жазған кодты өшіремін, және де орнына жаңа кодты жазамын. Мінеки көріңіздер, бұл функция ештеңе қайтармайды. Бос функция жазатын болсақ. Мінеки, мен мысалы экранға hello деп шығар, және де мен енгізген есімді шығар дедім. Экранға маған, сонда бұл маған hello Мадияр деген сөзді экранға шығарып берді. Яғни функция ештеңе қайтармайды, бірақ бізге мәнді басты программа арқылы шығарып береді. Сіздер де осы мысалды өздеріңіз жазып көріңіздер. Келесі полетеш сөзін экранға, яғни полетеш пен hello полетеш деп амандасатын болса, бізде бұл функция ештеңе қайтармайтын және ештеңе қабылдамайтын функция болады. Мысалы, ештеңе қабылдамайтын hello функциясын жазамыз, яғни функциядан кейін бос жақшалар. Бұл функция ештеңе қайтармайды, сондықтан типі void болып келеді. Функция жай ғана консольге hello полетеш сөзін шығарады. Бастапқы программада біз жай ғана функция атымен функцияның бос жақшалар арқылы қоя саламыз. Сонда бізге экранға жай ғана hello полетеш сөзін шығарады. Бұл мысалда бізде функция ештеңе қайтармайды және ешқандай да мән қабылдамайды. Оны да Visual Studio'да жазып көрсетейін сіздерге. Түсінікті болу үшін. Және қайталаудан шаршамаймын. Сіздер мен жазған кодтарды міндетті түрде өздеріңіз де қайталап жазып отырыңыздар. Сонда жұмыс істеу алгоритмін барлығын түсінесіздер. Міне, функция hello функциясы ештеңе қайтармайды, бірақ экранға hello полетеш сөзін шығарады бұл функциямыз. Және де мен басты программа арқылы hello сөзін жаздым. Яғни hello функциясын шақырдым. Ол маған мына функцияда hello полетеш деген сөз сақталған. Hello функциясын шақырғанда маған осы функцияның ішіне жазылған мәнді экранға шығарып берді. Функцияның ең бір жақсы қасиеті бұл үлкен код жазудан бізді жаңағыдай уақытымызды үнемдейді, үлкен код жазудан сақтайды десек те болады. Осы арқылы біз өзіміздің уақытымызды үнемдейміз. Яғни бірінші біз функцияны береміз, екінші бастапқы программа. Бірақ бастапқы программа арқылы мына функцияны шақыратын боламыз. Бүгінгі сабағымызды қорытындылайтын болсақ, функция қандай да бір әрекеттерді орындайтын, яғни мән қабылдап, мән қайтаратын шағын кіші бағдарлама болып табылады. Егер біздің функция ештеңе қайтармаса, онда оның қайтаратын мәннің типі void деп береміз. Егер функциядан қандай да бір мән қайтаратын болсақ, онда біз return сөзін және қандай мән қайтару керектігін көрсетеміз. Егер біздің функция ештеңе қабылдамаса, онда аргументтеріне ештеңе жазбаймыз, тек бос жақша қоямыз. Басты программадан функцияны шақыратын болсақ, функция атын, жақшаның ішіне мәнін жазып шақырамыз. Үй тапсырмасы. Мына слайдта көрсетілген кодты алгоритмді орындау нәтижесінде қандай сан экранға шығарылатынын есептеп, бізді видеоның астына қалдырасыздар. Немесе модул платформасында жауабын жазып кетіңіздер. Сабақ түсінікті болды деп ойлаймын. Сау болыңыздар.